Орталық жағажайдағы Ертіс променад сахнасы кесекті маусымын ашты. Алғашқы рет жағажай сахнасында жерлестеріміз ән салды. Маусым ашар қалай өтті, толығырақ тілші тарқытады. Бүгін жаз маусымның алғашқы күні, және биылғы жылы жаздың жылы болады деген үміттеміз білдіңіз бе? Өнеріміздің інжу маржанына айналған орталық жағалау сахнасын бұйыл өнер жұлдыздары емес, өз жерлестеріміз ерекше ашты. Кеш барысына облыс әкімі де қатысып тамашалады. Шара қатысушыларына шаһар басшысы атынан алғыс хат берілді. Сонымен қатар 100 мың теңге көлемінде сертификат ұсынылды. Кеш тізгіні республикамыздың танымал жүргізушілерінде болды. Эстрада жұлдыздар қарапайым павлодарлықтар өнер көрсетті. Олар репетициясында да көрді, хореографтармен, вокал ұстаздармен, стилистермен, пейзажистермен кәсіби түрде жұмыс жасаған және бүгін сол жұмыстың нәтижесін көрсетті. Ерекше қобалжып жүрді және мен ойымша керемет болған секілді. Бір кәдімгі бір телевизиялық жобалардан кем емес болды расымен де. Менің өзім жеке пікірім, ойым. Сондықтан да ұйымдастырушыларға алғыс білдіргім келеді осы жобада. Және де жаңа маусымның ашылуы құтты болсын. Жергілікті өнерпаздар тұрғындарға әртүрлі жанрдағы концерттер ұсынды. Маусым бойы әртүрлі өнер ұжымдары да қалыс қалмайды. Жоба қала қонақтары мен тұрғындары үшін керемет тарту болды, дейді ұйымдастырушылар. Бұл сахна, әдемі сахна, тек қана павлодарлықтарға арналды. Павлодарлықтар оны абыроймен алып шықты. Қарапайым павлодарлық жұмыскерлер, мұғалімдер, зауытшылар, басқа да салада істейтін адамдар келіп жүрген жұлдыздардан кем емес. Ал келіп қолдаған павлодарлықтар облыс тұрғындарына және қала қонақтарына мың алғыс. Айта кетейік, сәуір айында тұрғындар арасында караоке шоу байқауы жарыланғаны белгілі. Финалдық кезеңге жетіп үздік деп танылған 12 қатысушы сахнада өз өнерлерін көрсетті. Солардың бірі Суат Солтаниманов. Ол Қазақстан электрозауытында түрлі түсті металл құюшысы болып қызмет етеді. Еңбек өтілі 13 жыл, 6 баланың әкесі. Зауыттық мен шараларда ана жүрміз. Бірінші болғаннан кейін қызықты енді. Енді осы атқарған үмітімді ақтаймын деп ойлаймын. Енді себебі бүкіл қала көрермен болып қарап отыр. Енді осы шараны бүкіл қала, бүкіл облыс күтіп отыр. Сондықтан сол бірінші болғаны біз қуаныштымыз. Жергілікті тұрғындардың үлкен сахнада өнер көрсетуге мүмкіндігі алдағы уақытта да жалғаспақ. Өз кезегінде маусым ашар салтанатында халық көп болды. Керемет жақсы көңіл күй сыйлаған павлодарлық облысының барлық ұйымдастырушыларына үлкен алғысымызды білдіреміз. Концерт сондай керемет, жақсы көңіл күй сыйлап жатыр. Біз қуаныштымыз әрқашанда. Бүгінгі концерт өте керемет болды. Өте көп атақты адамдар болмаса да біздің павлодардың кісілері әуелен айтып тұр. Ерекшелікке толы болған маусым ашар кешінде бұйыл алғаш рет Ертіс променад әнұраны шырқалды. Әннің авторы елімізге белгілі композитор Ғалымбек Есенбергенов. Қала тұрғындары мен қонақтарына жаз бойы ән шашулар ұйымдастырылады, ал маусым ашар соңы би кешіне ұласты. Қымбат Садық, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.